great invincible warrior. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұрдәулет, қайтадан. Бүгін қазір сіздермен бірге Shadow Fight 2-нің түсіретін боламын. Мен бұл жолы ойнаймын, взломын айтқым өткен сериясында. Так. Қосылсайшы. Көрермендер көрін бұл тез. Бол. Тез, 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 тез. Міндетсіздер, менің оружием, жнецім. На тебе, на тебе, на тебе. Не, ну, достар. Принимаю. Так, принимаю. Так. Клан. Ну, почти Shadow, ой, нет, Clash of Clans сияқты ғой. Имя клан. Имя клана. Так, біз қазір бұған жете береміз. Описание клан. Береміз. Солдат. Кома. Не хватает денег. Достар, бұда очень деген істей алмайсың ба? Шақыра алмайсың ғой. Қойшы. Түш, түш, кеттік. Соғысқа кеттік. Біз қазір бұнымен соғысамыз. Турнирмен кеттік. Бой. Міне, Кнут. Білемін ғой атын. Аты Кнут қой бұның аты. Мен қазір Безруков ойнап пісірдім, мен дауысым естілмей қалады мынаның дауысынан. На тебе, на тебе. Получай, блин. Достар, болмай қалды бұл. Бұл жолы болмай қалды. Давай, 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 давай. Достар, енді келесі видеода қандай видео түсірейін, комментарий жазып кетіңіздер. Қандай ойын түсірейін, сол ойынды түсіремін мен. Комментарийға жазып кетіңіздер қалауларыңыз. Қандай видео түсірейін келесіде, қандай ойын түсірейін, қандай ойын түсірейін, өздеріңіз айта беріңіздер, өздеріңіз қалайтын бір соны ойнап кетейін, я ма? Өзім бір Counter-Strike ойнағым келеді, специально сондай бір Counter-Strike атысып жүресің. Так, мен қазір награда жинадым. Ё-моё, 900 мыңға дейін жету керек. 400 мың жинау керек әлі. Енді 500 мың. 5 рет комбо. Жеңу үшін 5 рет комбо жасау керек. Мен 7 рет жасағам, негізінде комбо ұра беріп 7 рет жасағам максимально. Бірақ максимально емес, әлі көп комболар көп болады. Титанға дейін жету үшін қолды жасайды деп ойлаймын. Перфект жасап кеттім. Бір раунд қана. Титанға дейін қолдау жасаңыздар енді, Врата Тенейге дейін, хотя бы Врата Теней, мен бұны вообще өшірмеймін, Сигунға дейін даже мына Сигунға ашып алырсың барып, Врата Теней ашылады. Сигунды жеңгеннен кейін. Короче, так. Біз қазір испытанияға кеттік. Кагот, Кагот қой аты, Кагот білемін ғой аты, Кагот екен. Осындай ғой. Молодец, чувак. На, ё, перфект жасап кеттім. Отлично. Неплохо. Испытаниялар қызық. Үйлер құлап жатыр шет-шетінен. Қызық. Ойбай, бір рет қана жанымды алды осы бойда. Вообще, мен болды. Өлтіріп тастадым. Жнецмен. Бірақ жнец дей беремін. 75 мың ал ғой. Так, мына қаншаға жету керек? Йо, әлі 300 мың жинау керек. А, очко ғой. Очко мен оп-оңай. Очко оп-оңай деген оп-оңай. Гадюка. Бұда да сондай жнец қой деймін. Гадюка. Қыз ғой. Қыз, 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 нағыз қыз. Ай, блин! Бұ да бір очко. Болмайды бұ да. Неплохо. Бірақ неплохо. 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 Ай, блин, достар. Е, йо, бір очкоға мен жеңіп кеттім, достар. 15 секундқа. Ема. Сюрикен жоқ бірақ. Бірақ оғда ғана сюрикен бар. Нечестно ғой. Ах ты! Оның несі әсер етпей жатыр. Блин, ұтылып қалдым. Ай, Лойс. Үшінші раунд бар әлі. Иә, үшінші раунд бар. Мен қазір өлтіремін оны. Очкода мен бірақ мықтымын ғой. Просто ода да жнец та. Маған түк әсер етпейді. Мен енді вообще мен енді шаршамаймын. Ураган ударов. Ұра беремін ал. 12 не? Әне 12 удар жібердім. Ол 0. Вообще ұрамады. Болды. Мен қазір испытание дегенді қандай болады екен? Легко. Блин, раскаленная земля, сосын красныйға шықпау керек. Болмайды ғой олай. Екеу. Гром, громко. Қызық гром. Громко. Болмайды ғой екі нәрседен. Бұл испытаниялар, испытание емес қой. Е, достар, перфект. Ё-моё, бір-ақ секунд қана жұмсадым. А, невероятно. Мә, қайттым. Перфект, достар. Ойлаңыздар, перфект. Сразу бір удармен. Ё-моё. Мықтымын ғой мен. Заражиться. Ау, ота. Одан деген магия сразу заражить етеді. Сразу толады деген не ғой? Белка дейді. Белка и стрелка. Белка тиын ғой. Тиын, белка. Кәдімгі ормандарда жүретін тиын ғой. Анандай тиын емес қой, кәдімгі ақша емес қой. Оны деньги дейді. Монетка, монета дейді, деньги емес. Магия тез толып кетеді ғой деймін. Өйткені тез, очень быстро деп тұр ғой. Міне, вообще магия қолданған жоқ қой бұл бойда. Е, бір-ақ раунд, достар. Ойлаңыздар, бір-ақ раунд. Так, 8 минут болады видео. Е, 30-ға жеттім. Ема. Тоқтатып жіберейін. Мен награда берді. Мен алар. Қазір мен вдовамен шығамын соғысқа. Вдовамен. Мен соңғы нені алып алайыншы. Сай. Қорқып тұр вдовамен шығуға. Смар сегунға келемін, достар. Кішкене шығарып қойшы. Міне. Бұл соңғы нелер. Ема. Достар, қазір вдовамен соғысқа шығамын. Қолдап отырыңыздар, пожалуйста, пожалуйста, сегунға келсем екен. Достар, қолдап отырыңыздар, сіздердің қолдауларыңыз өте, өте қажет, достар. Қолдаңыздаршы мені, тек қана қолдаңыздаршы. Сол қолдауларыңыз ғана қажет маған. Басқа ештеме қажет емес. Қолдаңыздар тек сол жеңісіне смар лайк қойып қолдап кеттіңіздер, подписать етіп. Ема, достар, қолдаңыздар, лайк басыңыздар тез-тез. Смарт мен ұтам. Лайкпен ұтайық, достар. Ема, вдовамен шығамын бірінші рет. Ё-моё, бірінші рет емес мен дегенде. Шынымды айтсам мен бұрын кішкентай кезімде келгенмін мен деген. Нет, вдоваға. Ой, мен титанғым. Так. Бұда бомба болсыншы, бомба бар екен. Бомба. Жарып жіберетін. Батырс еткізіп. Ё-моё, дым жоқ қой. Шаршататын бар екен. Кеттік. Біздің магиямыз анандай. Тоқташы, энергиямды көрейінші. Ё-моё. Ё! Ё-ма, 1 650 000. Вдова принимает твой вызов. Көреміз. Какой сильный мужчина. Ты станешь отличным дополнительным к моей коллекции. Так. Сол, я вдованың дауысын тартпайын кішкене. Магия оқып. Кет, бар, вдова, өлтіремін мен сені, вдова. Ё-моё, вдова, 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 давай. Ұтпашы мені тек. Тек ұтпа. Е, мен сай бар ғой, не үшін? Не үшін жеңілем? Достар, кешіріңіздер. Мен қазір келу. Мә. Осылай шаршап қалған кезде қызық. Жүк. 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 Телепорты қайда? Ай! Блин! Давай, достар, қолдау көрсетіңіздер енді. Лайкпен, лайк басып отырыңыздар. Давай, уф. Бірінші раундта жеңдім. Үш раунд бар, енді екі раунд қалды. Достар, екінші раундта ұтсам, екі ұтсам. Воздушный магия өткен. Оның телепорты бар ғой. Жүк. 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 Давай, магияны қолданба, магияны қолданба. Давай. Е! Мынандайға түсірдім. Мынандай қандай еді, мынандай трюкті ұмытып қалдым. Бұл мен білемін қандай трюк екенін. Давай, давай. Давай, шагнись. Бұл не толып кетті жизни. Арам. Арам толып кетті. Давай, қолдау көрсетіңіздер. Ё-моё, телепорт істеді. Е, қашып кеттім, достар. Магиясынан қашып кеттім. Уф, қашып кеттім. Мен тиіп қалдым. Енді соңғы раундқа жеңсем екен бұда. Тілеңіздер, ё-моё. Лайкпен қолдап отырыңыздар. Достар, давай, давай, давай. Ах, сөйтіп басып жіберіңіздер. Лайкты. Мен сосын көремін. Давай, давай, давай. Блин. Ё-моё! Мына мен білем, телепорт жасап кетті. Так, давай, давай. Жизнь толып кетеді. Дыш, дыш. Давай, блин. Менде қайда щит бар. Шлемім керек. Менде де. Ал. Давай. Давай, болмай, сынбай. Ешек агрессор болып кетті. Шошып кеттім ғой, мен магиям жоқ қазір. Бірақ магиям емес. Е! Телепортын істетпей қойдым магиямен. Достар, достар! Яма! Ұттым вдованы, достар! Бірінші рет! Сигунға келдім. Ё-моё! Жестко. Слабую женщину учить. Таинственную оранжевый печать от вдовы. Мә. Врата теней жақында қалды. Ема, сигунға жеттім, достар. Достар, қасқа жетеді мынаны. Акт шестой, железная пята. Енді соңғы ғана не қалды, печать. Осыны алсам сигундікін. Как странно, по пути сюда мы не встретили душ. Оған интернет керек жазу үшін. Железная пятаға келдік. Ема, достар. Врата теней жақында қалды. Мынаны бітсем, врата теней ашылады, достар. Достар, ема, врата теней ашылғанда қуанам, скачать етейін. Енді интернет қосылып тұр үйде. Екі вот. Достар, давай, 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 жазыл, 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 жазыл. Сигунның жеріне келдім, сигун. Ема, достар. Вдованы әрең дегенде ұттым. Вдова қиын екен вообще. Ё-моё, страшно қиын болды, жүрегім дүрсілдеп кетті, страшно. Достар, осымен менің видеом аяқталды. Келесі видеода мен Сигунмен шығатын боламын, асыға күтіңіздер, асыға. Мен Сигунмен шығатын боламын бұл жолы. Мен өткенде, ой, бұл жолы мен вдовамен шықтым, енді мен Сигунмен шығамын. Солай врата тенейге келіп, осылай біз енді дамыта берейік, титанды жеңіп. Енді осылай видеом аяқталды. Видеоны лайк басып, комментарий жазсаңыздар, жазып кетіңіздер, подписаться етіңіздер каналға.